Негізі Нұрсұлтанның сөзінің жаны бар. Осы жердегі ер азамат. Аяна, сен өзіңде білесің ол кім туралы айтып отқанымызды. Сен оны ұнатасың. Енді мен қазір Аяна, сен ұнатасың деген кемейді. Негізінде көбінесе балада сезімірек басымырақ, Бауыржан Мырза. Сол ер азамат қазір тұра тұр Шариар. Сол ер азамат өзі микрофонды алып, ішіндегісін айтса деп сұрандым. Бұл жерде түсінбей отырмын, ол кім? Мен ше бір. Мен де білсем айтамын ғой, сізге білмей тұрмын ғой. Ал микрофонды алып айтсын сол ер азамат. Бауыржан Мырза, енді қалай айтсам болады? Турасын айтсаңшы. Иә. Бәрі айтып отыр енді, жүрмейтін жері жоқ, анау да мынау, ана қызға секіреді, мына қызға секіреді деп. Бірақ білмеймін, Бауыржан Мырза, неге өзімді басып қоямын да мен бұл қызға лайықты емеспін деп. Бұл нағыз бар ғой, Бауыржан Мырза әйел болатын қыз негізі. Жігіт жақсы көре алатын қыз негізі. Мен жігітше оны іштей білемін да, бірақ өзімді қимаймын, Бауыржан Мырза, шыны керек. Мен өзім бір тентектігім бар ғой енді, Бауыржан Мырза, шыны керекше. Сіз үшін Аяна өте жақсы адам ба? Мен үшін өте жақсы адам. Мен оған өзімді лайықты емес санаймын да, Бауыржан Мырза. Ол сізге кетін үміткеріңіз бар еді ғой. Сіз үмітті жан бар еді ғой, Жанерке деген. Оған да лайықты емес шығар. Ерасыл түсіну керек та, Аяна сені сол тентектігіңмен жақсы көреді ғой. Сол тентектік мінезіңмен сол нәрсені түсіну керексің ғой сен. Өзіңді қимаймын емес. Аяна жақсы көре ма? Иә, тек шынымен Бауыржан Мырза, біз шеттен көреміз, қашан сен тентектігіңмен сен именно осында Ерасыл болғандықтан жақсы көреді ғой. Айтсам бола ма? Өзім қимаймын деп. Нұрсұлтанның айтуы бойынша Аяна сені осы тентектігіңмен жақсы көреді дейді. Мен бірдеңе айтайын. Мадинаның айтуы бойынша Аяна сіз жақсы көрмейтін шығарсыз, бірақ сені қат жақсы көретін дейтін деп айтты. Екеуіңіз сәл қарама қайшы, бірақ дегенмен де айтқан сөздеріңіздің жаны бар екен. Айбек, ау. Айтсам болады ма, Бауыржан Мырза? Сөздерінің жаны бар. Аяна екеуміз сөйлесіп қалған кезде бір әңгіме болды да, біз қыздар дейді ше, жігіт идеальный, күшті боп, әдемі гүлімен андай боп тұрса да, түбі дейді кішкене тентектігі бар, ақымақтығы бар, сондай жігітті таңдаймыз ғой дейді да. И бұл нәрсені уже қазіргі эмоциясының өзі айтып отыр ғой. Шынымен де әлі екеуі бір біріне деген бірдеңе бар ішінде жатыр да. Рахмет. Айта кетсем бола ма, Бауыржан Мырза? Енді жаңа осында бір әңгімені мүлдем түсінбеймін ше, Бауыржан Мырза. Мен өзімді осы қызға қимаймын деген қандай логикаға сияды деймін да, онда неге осы жерде ол туралы ертең сезіміңді білдіресің, ойыңды айтасың, қимасаң вообще в общем үндемей жүре беру керек деп. Жан айқайын айтқан. Жоқ, жан айқайын айтсын. Мен түсініп лайықты емеспін деп тұр бұл. Мен сізді түсініп отырмын, Бауыржан Мырза, бірақ мен Ерасылды түсінбеймін. Себебі енді бұл бар ғой, күн сайын бірдеңке айтады ғой, Бауыржан Мырза, күн сайын. Енді бүгін мысалы кеше алдында Жанеркеге ойбай бұдан басқа болмайды деді, оның алдында күн сайын бірдеңкелерді айтады. Бұған білмеймін енді Аяна өзі қалай қарайтынын жалпы. Бауыржан Мырза, бұдан кейін осы қылықтарынан кейін мен енді Ерасылға мүлдем сенбейтін шығар деп ойлаймын. Бұл мен Ерасыл әйбінен түсінбей жатырмын да, әлі шынайы болып жатқан нәрсені неге қолдамасқа? Бұл вообще оның ішінен кейін үміткер шақырма деп сіз талап қойдыңыз. Бұл оның ішінен кейін правиланы бұзып сен үндемей отырсы пока не біткенше. Қазір тоқтатыңызшы, мына жақта шынайы нәрсе болып жатыр. Адамдарға қараса сәл демесе, бір бәле істесе жас бала емессің ғой. Жауап берейін. Шынайы нәрсе болып жатыр деп отыр ғой, Бауыржан Мырза. Шынайы нәрсе болып отыр деп отыр ғой. Шынайылыққа келетін болсақ, онда осы уақытқа дейінгі істеген Ерасылдың ешқандай қылығы шынайы емес деген келіп отыр ғой. А сонда сіз Жанерке қайда қалды, Бауыржан Мырза? Алдында тура осылай айтқан, мен шынайымын. Тұра тұр, бір минут сөзің аузында. Мен шынайымын, менің жүрегім осы қызға ғана ашылды, осы уақытқа дейінгі ашылмаған сезімім қазір ашылды деген сөздері қайда? Қазір шынайы болды. Қайда екенін қазір тағы жарнамадан кейін білемін, және Ерасылдың тағы да не айтары бар. Алыстамаңыздар, Шариар мен Аяннан таныстық қалай болмақ, бірге білеміз.
Құрметті көрермен, ортада Аяна және Шариар. Мадинаның айтуы бойынша Аянаны қатты жақсы көретін бір жігіт бар екен. Нұрсұлтанның айтуы бойынша Аяна да ол жігітті жақсы көреді, немесе ұнатады дегендей. Сосын сол жігіт микрофонды алып сөйлесін дедім, сөйледі. Сөйтсек ол Ерасыл екен. Бауыржан мырза. Шынымен де Бауыржан мырза, Әлбидің айтып отқан негізі дұрыс. Мен оның сөзімен қосыламын. Осыған дейін қанша қызға сезім білдірдім, қанша қызбен танысып көрдім. Бірақ та білмеймін, бір жаман әдетім бар да, неге сүйтем деймін да, бірақ жүрегім осы қызды қалап тұр да, Бауыржан мырза. Бұрыннан осы қызды қалайды, бірақ білмеймін, өзімді бір нәрсе ұстап қала береді да, алдында да Шариар келмей тұрып, мен өзім сезім білдіргім келді, Бауыржан мырза. Шариар келді, тағы да өзімді тоқтатып тастадым да, ішімдегіні тоқтатып тастадым. Бірақ былай білдіргім келеді. Бірақ сондай білдіре алмайтын жаман әдетім бар да, Бауыржан мырза. Енді жаңа жаңа соңына дейін апарамайтын ол да бар ғой. Сол бар, иә, Бауыржан мырза. Енді жаңа жанерке деп отыр ғой, енді одан да кешірім сұраймын енді осындай бір дұрыс емес тірлік жасап атқаныма. Оған да бір қадамды жасап көрдім. Бірақ сонда да жүрекке әмір жүрмейді екен, Бауыржан мырза, мен бұл қызды жібере алмадым шыны керек. Өз-өзімді түсінбей кеттім да. Шынымен де Бауыржан мырза, мен бұл қыз басқа біреумен танысып, неме істеп жүрсе, бұл жобада отырып, мен үміткер қабылдап, басқа қызбен танысып деген ол бәрі бекер екен, Бауыржан мырза. Шынымен де білмеймін, Бауыржан мырза. Ерасыл сезімін білдіріп болса, мен айта кетейін. Кешірші сен мені, иә? Мен өзім ішімдегіні айтып отырмын. Ерасылды вообще түсінбедім, мына жерде бір мужская солидарность деген вообще бір атымен жоқ. Мына жерде кімнің үміткері болса да әркімге секіріп, бір жүрегің базар жоқ, кең екен бетіңе айтайын. И мына жерде бір қатысушыларды да түсініп отырған жоқпын. Ерасылдың сезімі шынайы деп бәрі шапалақтап отыр ғой. Сонда мен мына жақта өтірік отырмын ба бір? Жарайды, Шариар, мен сенен кешірім сұраймын. Сен де ұнатып тұрсың қызды. Кешірім сұрамай ақ қойшы. Сен де ұнатып тұрсың қызды. Бұққанға сұға бере дегенде, бұл Шариарды иіліп тұр, кешірім сұрап жатыр ғой. Бұл да жүрегінен шығарып, жүрегін айтып жатыр. Бұл да еркексің ғой, түсініп қарасай Шариар. Димаш, сен де ұнатып. Мен келген кезде сезім ашылып кетеді деген да. Жүрекке әмір жүрмейді енді, болып тұрады. Жүрегі кең екен, бәріне сезім ашыла береді деген жаңа мақсаттың да үміткеріне. Сенше. Бір сенше, бір қызбен жұп болдың да, бір апта өтпей екінші қызға қайтадан келдің. Менікін түсінуге болады. Менікін түсінуге болады. Өйткені мен қыз ретінде ұнайды деп айттым, мен ара қатынасы тоқтағаннан кейін барып Аянаға келдім, мен ана жерде 5-6 қызға секіріп жатырған жоқ. Сен түсініп отырсың ба? Бұл жақта не болып жатыр да? Бұл жақта сұрақ. Үміткер болған жандар қол көтеріңдерші. Үміткер болған, өмірде үміткер болып көрген жандар қол көтерсін. Дәл сіздер үміткер болып келген кезде, дәл осы Шариардың орнында отқан кезде басқа бір ер азамат немесе азаматша дәл осындай әрекет жасаса, сіздер үміткер ретінде қандай әсерде болатын? Шынымен айтайын ба, Бауыржан мырза, қандай ма? Расымен айтам, бір сөзін өтірікті қоспаймын. Егер де мынандай шынайы жүректен шыққандай әңгіме бір-біріне айтып отса, мен қайтаға мост болғаным үшін екеуін қолын ұстататын едім да, и бақыт тілейтін едім. Жоқ, шыны керек. Егер сіз өзіңіздің жүріп жүрген қызыңызбен арақатынасты тоқтатып тұрып, шынайы сезімді дәл сода қалай шынайы сезім, сізде де сондай шынайы сезім болып тұрса және қыз әлі таңдауын жасамаса, ап бәрекелді Ерасыл дейтін бе едіңіз? Жоқ, егер де мен де ол қызға көңілім болса, мен күресетін едім. Бұл жерде Шариардың көңілі, бұл кегеннен үш құрбыдан бастап жатыр, анау бастап жатыр. Аянаның да көңілі Шариарға жоқ болып тұр ғой, негізі біз көреміз ол. Бар болса, екеуі бір-біріне бір идиллия болса, иньян болып тұрса, біз Ерасылды... Ал Аянаның да Ерасылға бір ұшып тұрған сезім көріп тұрған жоқ. Бауыржан мырза, Бауыржан мырза, дұрыс па? Өзің аузынан шықты ғой. Рұстан, бірден қайта салайыншы, сөз. Бірек опыты болғанда, мен де сүймай бара тұрда. Мен ара қатынасты до конца апарамайтын бала ғой. Шариар, сен де апармадың ғой? Мен апарамын осы жолы. Жоқ, Шариар дұрыс айтып отыр. Енді мына жерде жаңа сіз сұрақ қойдыңыз ғой, Бауыржан мырза. Егер де сен осы жерде Шариардың орнында қандай болған жағдайда қалай болатын еді десе, мен көпір болатын едім дейді. Бірде бір рет көрген жоқпын. Осы жерде елдің қызын алып қашатын кім? Нұрсұлтан, тағы көп қой ситуация. Кешегі жағдайда да көрдіңіздер, көңілі жоқ бола тұра, оны өзі тікелей көріп тұр.
көріп, манипулировать етіп, өзін ішіндей, жаңағындай бір не дейміз ғой, бір жаңа бір жаны ашсын деген мақсатта мен жобадан шығам деп те айтты. Өзінің махаббаты үшін күресті ғой. Күресті артында дым шыққан жоқ. Енді бұл жігіттің де өзінің махаббаты үшін күресуге әлден бір құқығы бар деп ойлаймын бауыржан. Иә, бауыржан мырза, мен осы жерде Шайларды қолдағым келіп тұр, өйткені неге десеңіз, осы жерде қатысушы отырады, сыртынан үміткер келу керек. Танымайтын адам. А жоқ, қатысушылардың ішінен махаббат ашылады, сосын бір танысты шақырады. Суть пропадает, понимаете? Суть пропадает. Не үшін әр қашан так встревайте, встревайте, сосын үміткер келет, бас салбыратып осы жерге кетеді. Вечно вот так делаете. Және ерасыл қанша уақыт болды сенде? Ой, анаған сезім бар, мынаған. Егер де шынымен де сезім болса, айту керек басынан бастап, а не когда үміткер келді. Бауыржан мырза, мына жерде Аянаның сезімі бар ма деп сұрап жатсыздар. Аянаның құрбысы ретінде мен айтып кетейін. Негізінде Шариар туралы Аяна былай айтатын, бір-екі күн болды жазбай жүр деп мұң сырын ақтарады да мағанша. Ал Ерасылға келген кезде мен де Ерасылдың Аянаның тарапына хаттар жолдаған көрген болатын. Бірақ Аяна бір сезім ма, қорқыныш ма бар, Ерасыл мені үшінші рет тағы алдап кетеді ма дегендей. Сондықтан да Аяна өтінемін. Не үшін Аянаға жазып жүр? Шариарда сезім болмаса, Шариарды жібергеніңді сұраймын. Жоқ, мына жерде үміткер күтіп отырып, Ерасыл неге Аянаға жазып жүр, түсінбеймін. Кешірші, брат, өтініш. Кешірші. Шынымен де бауыржан мырза енді. В общем, түсініксіз деп айта алмаймын мен. Бауыржан мырза, бұл қызды мен ұнатпаймын. Бүйтіп сырттай немен емес, мен бұл қызды жақсы көремін бауыржан мырза. Еркекше айтамын. Мен осыған дейінші бұл қыздың өзі де біледі. Андай бір үміткер келген кезде мен андай өзіме тоқтау қойып тастай беремін да. Үміткер келеді, бүйтіп қалады, сүйтіп қалады. Сол кезде мен бір тырысып қалатын әдетім бар да. Сонымен тоқтау қойып сай беремін өзіме. Бірақ шығарған жоқпын жүрегімнен. Бауыржан мырза, бола ма айтсам? Енді осы сөзіңді неге мен келмей тұрып айтпадың? Мен бұл жерге үлкен қадам жасап келдім да. Артынан қанша сөз ереді, мен бәрін біле тұра. Мен Аянаны ұнатқаным үшін осы жерден Аянаны алып кетем деген үмітпен осы жерге келдім да. Сенің істеп отырғаның дұрыс емес та, мен келмей тұрып істеген кезде это нормально. Дұрыс емес, иә. Дұрыс емес, мойындаймын. Айта саламыз. Әрине, сенің бар ғой ренішің, бәрі орынды. Айтасыз ба? Айта берсін. Ренішің орынды. Бірақ та енді бұл жерде қыз отыр ғой. Қыз қазір өзі саған деген ішінде қызығушылығы, болашақ бірдеңе көремін ау дейтін болса, сенімен танысып ары қарай жүре береді ғой. Сен неменеге күйіп пісіп қайта Ерасыл, Ерасыл, Ерасыл деп жатсың? Ерасылдың да сезімі оның күнде дұрыс емес шығар. Екі рет танысып көрді, екеуінде де бір қатырған жоқ шығар. Бірақ үшінші рет шынымен де бәрін түсініп бір ішкі жан дүниесімен айтып отыр ғой қазір. Мен айта кетейінші деп ренжімеш деп просто бұл жерде менің үстіне секіріп өтіп айтып жатқан дұрыс емес та. Қырылып кететін Ерасыл қазір басылып бәрін қойып ренжімеші бауырым деп. Бауыржан мырза, мен айта кетейінші деді. Досы деп айтса айта берсін, жалпы шынымен досым ғой. Бірақ Аянаға саған айтар енді менен бір кеңес болсын. Бірақ Ерасылдан қарағанда осы жігітпен танысып көрсең ба деген ойым бар. Жоқ, ол Ерасылға қарағанда енді Ерасыл сонда сіз қазір Шариярды жіберіп менмен танысқыңыз, менмен таныстық басташ деп тұрсыз ба? Жалпы іштегі жан дүниені жай ғана айтып жатырсыз ба, Ерасыл? Сіз қазіргі таңда Аянаға Шариярды жіберіп менмен таныстық басташ мүмкіндік берші деп тұрсыз ба? Әлде жай ғана ішкі сезіммен бөлісіп отырсыз ба? Бауыржан мырза, мен қайсы бір сөйлесіп көрсем бола ма бауыржан мырза? Онда Аянаның жауабын естірейінші. Егер Аяна Шариар менің ойымдағы жігіт негізі деген сөзі негізі тұрмысқа шығуға болады дегенге келтірген бір сөздер бар еді бағдарлама барысында. Егер мен бауыржан мырза шынымен де бар ғой, бір сөйлесіп көреміз. Егер маған мүмкіндік беріп жатса бауыржан мырза, егер осы ара қатынасты мен қатырмасам бауыржан мырза, мен өз еркіммен жобадан кетуге дайынмын шыны керек. Сонда қараңыз, қазіргі таңда Аянаға да өте оңай болмайды. Қыздар да жігіттер де түсініп тұрған шығар. Бұлай екі адам бірдей ұнатқанды бойынан өткізіп көрген азамат пен азаматшылар түсінеді. Ал жарайды, сізбен қазір сөйлесіп көрейінші деп Шариярмен қоштасып сізбен сөйлесіп сізбен дым шықпайтын болса, сонда екі ортада Шариярдан былай келгенде ұят болмай ма? Ал қазір бұл Шариярмен мен жалғастырам, Шариярмен танысам десе не істейміз? Білмеймін бауыржан, уақыт керек онда. Жоқ, сен еркекше айтсайшы, осылай осылай деп нақты сөйлесейші. Сен білмеймін білмеймін деп отырсың ана жерде, екі сағат болды. Бауыржан мырза, мен айта кетейінші. Кешірші, брат. Бауыржан мырза,
жерде енді мүмкіндік сұрап отыр ғой, енді бір сөйлесіп көрейік деп. Бірақ сол мүмкіндікті шариат бермесе екен деп отқан сияқты. Берсең деген сияқты енді. Ол да дұрыс емес қой деп. Шынымен дұрыс емес қой. Өзі кеп таңдап отқан қыз алатта Ерасыммен бір сөйлесіп көрге, я бар сөйлесіп кел деп айтпайды ғой. Иә. Сондықтан сен рұқсатыңды шариардан да сұраған дұрыс сияқты осы жерде негіз. Бауыржан мырза, осы жерде бар ғой. Bir sorak koyu gerekti Ayana'ya. Ayana ben nerede gelsin şının ben şariyerden koyu. Sağın yer asıl. Ona demez, jaksı görüyorsun o sen yer asıldı. Şşt, bu işinden kadimi de şıkı batır. Ömüründe keşirim suramaydın. 800 lira keşirim suradı. Şının ben sen de ona atasın, jaksı görüyorsun o yer asıldı. Неге екеуің бір-біріңе қырсығасыңдар? Қас қабағыңмен түсінесің сен Ерасылдың әңгімесін. Шертте көрміз. Қас қабағыңмен түсіндіреді бір-бірін. Қатысушылар, сіздер бәрін қақтан білесіздер. Сіздер әдейі ұйымдастырып тұрған жоқсыздар ма қазір мына дүниені? Жоқ, ол сияқты. Әлде сыртта екеуі кездесіп жүр ме? Кездесіп жүрмейді, бірақ Бауыржан мырза, мына жерде атмосферада бір-бірімен әңгімесіп. Қалай жақсы көресің деп айтасың Нұрсұлтан, сіз 100% сенімді болып. Қыз айқайлап анда бит өзінен шығып тұрса жігіт бит қас қабағымен бір түсіндіргенде. Нұрсұлтан, егер жақсы көрмейтін қыз болса, бір көңілі болатын қыз болмаса, неге басылады Бауыржан? Ал мүмкін сабырлығы шар ол. Сабырлығы бізге мен маған да сабырлық ұстамайды ғой. Аяна кебірізде маған да айқайлап кетеді ғой. Тек қана Ерасыл ғана сабырлығы. Ерасылға болды басылады. Ерасыл да басылады. Аяна бір нәрсе бір екі жерін дұрыстап қойса, бұл Ерасыл да сұрап. Нұрсұлтан, вообще түсініп отқан жоқсың да, неге бұлай айтып отқанша? Бұл Аяна айтса бәріміз еститін еді ғой. Саған Аяна айтшы, кімге айттың мысалы осы жерде Ерасыл ұнайды деп айттың ба негізі? Тікелей сұрақ қойшы өзіңе. Жоқ, өз жауап берсін. Жоқ, сол қызық болып жатыр да. Айбек айтқан бедім. Жоқ, айтты дегенде просто салыстырмалы түрде өмірде кездесетін жағдай деп айттым мен сол нәрсені. Көп қыздардың қателігі. Бауыржан мырза, осы кезде қыздардың қандай қателігі? Қалайсыздар? Ана бұзық қой. Қалай ғой Бауыржан мырза, жаңа сұрап жатырсыз қой. Қатысушылар өздеріңіз ойдан айтып жатқан жоқсыздар ма деп. Мен көбінесе енді жастардың арақатынасына көз жұмып байқамағандай боламын. Бірақ көз алдымда болып жатқаннан кейін тамақ ішетін жер бар, эфирдің іші бар, студияның іші бар деген кезде Ерасылдың сезімдері шынымен де биік. Ұнатушылықтан биік, жақсы көреді. Оны көз алдымызда болып жатыр, мен оны растай аламын. Аяна да ұнатады. Тек аяғын тартып қалғанда бір нақты қадам болмағаннан. Жаңа кім микрофонға қалайсыздар деді? Мен аузымнан шығып кетті жаңа сізге сөз бастайын деген кезде. Жаңа ойымды айтсам бола ма? Мен мына жерде Ерасылдан өте бір қастандық көріп отқан сияқтым да. Өйткені тым жақсы болып келатқан мен Шадиярды осының алдыңғы эфирдерде аса қолдамайтын. Бірақ нақты қазір Шадиярға жаным асып отқан сияқты да. Шадияр. Шадиярға, иә. Не істерін білмей отыр. Өйткені бұндай көріністі көру өте қиын да қарап отырсақ. Өйткені өзі талпынып жүрген, өзі баяғыдан ұнатып жүрген қызына үлкен қадам жасап келіп отыр. Қаншама сөз естіп отыр ақтолқын жайында болған. И барлығы сондай ата-анасынан да былай келіп келіп отырған жерінде бұндай көрініс көру өте қиын ол жігітке. Іштей түсініп отырмын да, өйткені өзі ұнатып жақсы көруге келе жатқан қызды мына жақта көз алдында бұрып кетпекші болып тұр да, бір намыс ойнап дауысын көтеретін жайы бар. Сол себепті мен Ерасылға айтарым, дұрыс емес сенікі. Алдынан бері қанша бір болмапты, екі болмапты, сезімің өшіп жатса қайда болдың? Алдыңғы эфирларда неғып айтпадың? Барын кесіп сол кезде айтқан кезде бұндай бір рет құлақ қағыс қылды, бірақ соңын айдын аформат сол кезде де. Иә. Рас айтасыз, Даниярдың сөзі 100% орынды. Бауыржан мырза, негізі былай ғой, жаңа менің жаным ашып жатыр шариярға деді ғой. Біздің де жанымыз ашып тұр шыны керек. Шыны керек, біздің де жанымыз ашып тұр сізге. Просто ортада бар сезімді сіз көрсін деп жатырмыз. Бізде былай ғой, жаңа барлығы айтып жатыр. Ғалия ханым да айтты, сыртта қалай болатын, өздерін қалай ұстайтын. Бізде группа да бар да негізі. Барлығымыз отырамыз. Сол жерде Ерасыл жазғанда Аяна жауап берді, екеуі сөйлесіп отырды да сол жерден. Сол жерден де байқап отыр. Реклама кезінде айта берсе өте көп. Сондықтан шынымен де сезімдерің болса негізі айтқан дұрыс негізі. Бауыржан мырза, шариярды аяудың түкте керек жоқ деп ойлаймын. Бір шынайы, бір келіп отқан жігітті мен көріп отқан жоқпын. Өтірік мына жерде қызғанғанның атмосферасын жасап отыр. Ешқандай Аянаға бір алып ұшып тұрған сезімі жоқ деп ойлаймын. Және жаңа Аянамен біз шақыстырғысы келіп жатыр ғой. Ел жұрттың бәрі біз татуластырғысы келсе, бұл мен қарсымын дейді да. Ақтолқын кезінде мақсатпен араласуына қарсымын деген кезде сен кімсің деп шыққан едіңіз ғой. Өмір алма кезек көрдіңіз ба? Біз Аянамен бір татуласуға қатты тырысып жүрген жоқпыз. Біз просто түсінісіп алайық осы моментте дедік. Сол нәрсені шешіп алайық дедік және Ерасылдың сезімдерін негізі ол шынымен барлығымыз байқаймыз. Аянаға үміткер келген кезде бір рет Ерасыл жанына отырып қалды да, и мен қараймын да, жақсы көресіз ғой, мойындасаңызшы десем, андай жоқ демейді да, жоқ жоқ, бір андай
Жооптан кашкысы керек. Казыр Аяна да мисалы микрофонду алып алып, "Жок, Ярасылга эч кандай сезим жок. Мен осындаймын" деп айтатын кыз го негиз Аяна. Ол да кетар эмес болуп тур. Экөө де бир-биринен дай. Сезимдери баары бир күчү жеңип кетип атыр. Сосын Ярасылды кыналай берүүдүн кажети жок. Бурунгу кыздары, бурунгу кыздары депчи. Ол адамда болот өткүнчү сезим дегенче ушкун болот да. И ол бир моментте жок болуп кетет. А, бул өткүнчү нерсе экен го деп. Ал жүректин таңдауы ол Аяна болуп тур да казыр. Аянага деген сезим шынайы жана өчпөйтүн сезим сол болуп тур. Бул жерде бери айтып жатыр, Ярасылдын бир унатуудан бөлек сезими бар деп. Менин де сезимим бар Аянага. И бул жерде өмүр алма кезек деп жатырсың ғой. Сендер араласпауга себеп бар, максатта болмады ол кезде. Сендер маған қарсы қоятындай бар бул жерде просто. Аяна. Шешим. Бір соңғы сөзімді айтсам болот? Я мен Шариярдан кешірім сұраймын. Ренжімей бауырым. Сенен басым дейіп тұрып кешірім сұраймын. Менікі дұрыс емес, мойындаймын. Бірақ мен уже бұндай ішімдегі нәрсемен жобада отыра алмаймын, Бауыржан мырза. Ондай ішімдегіні мен айтуым керек болды. Айттыңыз, ойыңызды тыңдадық. Егер шешім Аянаның өзінде, егер Аяна қабылдап жатса, мен осы жолы Бауыржан мырза Аяна үшін өзгеруге дайын екенін түсіндім. Шариатта ренішін түсінуге болады, және де бәріміз түсініп отырық. Шариярда дәл сіз Ерасыл қалай ұнатасыз, мен де солай ұнатамын деп тұр. Аяна, сізге